Сарыарқа базары әлеуметтік маңызы бар сөрелерге негізгі көкөністер қойылған. Қол жетімді бағаны сақтау үшін жауаптылар күнделікті тексеріс жүргізіп тұрады. Әлеуметтік дүкендер азық-түлік құнын ешқандай делдалсыз Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бекіткен бағамен саудалауы шарт. Социальная корзина. Әлеуметтік себетте картоп, пияз, сәбісінде көкөністер қойылған. Бағалары бекітілген, тұрақты. Мұндағы бір ғана ерекшелік таңнан түске дейін азық-түлік бағасы арзан болады. Ал кешкі сауда кезінде үстінен 5-10 теңге қосылады. Мұнан соң мамандар Әуезов ауданындағы бірнеше Магнум сауда желісі мен дүкендерді аралап, баға тұрақтылығын тексеріп көрді. Қандай жағдай болмасын, баға шарықтамауы тиіс. Әлеуметтік маңызы бар сөрелерге жоғары сортты бидай ұны, бөлке нан, үлшеніп сататын макарон, қарақұмық жармасы мен күріш қойылған. Сонымен қатар бірінші санатты тауық еті мен жұмыртқа, күнбағыс майы бар. Базарда да чуть ниже, конечно. Ну там выбор, где тоже выбор хороший. Постоянно келемін. Бағаларының бәрі өте тиімді, арзан. Жалпы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тізбесінде 19 түрлі өнім атауы бар. Мамандар болса, баға тұрақтылығын сақтау үшін түрлі жағдайларды қарастырған. Бір ғана мысал, нан өнімдерін өндіретін Ақсай нан зауыты. Мұнда нан бағасы 75 теңге. Бывает необоснованные завышение цены. Арнай тексеріс тобы азық-түлік бағасын бақылауда ұстап отырады. Аудан бойынша әзірге баға тұрақтылығы бұзылған жоқ. Егер бағаның өсуі тіркелген жағдайда, біз жеке кәсіп иесіне айыппұл салмай, тек ескерту, түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Себебі шағын және орта бизнес өкілдеріне ауыртпалық салмауымыз керек. Күріш 330 теңгеден, сиыр етінің әр келісі 2200-ден, оны 240, картоп 150, қант 254 теңгеден аспауы тиіс. Сәйкесінше әлеуметтік тұрақтандыру қоры арқылы сатып алынған тауарлар қымбаттамауы керек. Бағалар тиімді, жиі келмеймін, бірақ анда-санда келемін. Постоянно Магнумнан аламыз стакан. Тиімді. Және өзің таңдап аласың, самое главное. Обыс жағы болсын, бар жағы болсын. Жалпы ауданда әлеуметтік маңызы бар 14 дүкен бар. Осыған байланысты бағаға мониторинг жүргізіледі. Рейтті ұйымдастырушылардың пікірінше нарықтағы бағалар әзірге қалыпты. Рахат Рахымжанов, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.